Еліміздің оңтүстік өңірлерінен солтүстік Қазақстан облысына 700 отбасы көшуге ниет білдіріп отыр. Ал осы уақытқа дейін теріскейге мемлекеттік бағдарламамен 127 жанұя қоныс аударған. Бұл туралы аймақ басшысының орынбасары Айдарбек Сапаров мәлімдеп, облыстың әлеуметтік-экономикалық ахуалы жайлы баяндады. Оның айтуынша, келер жылы өңірде қант зауыт салынып, онда қант қызылшасы өңдеуден өтетін болады. Қазір диқандар әр гектардан 50 тонна қызылша алып жатыр. Сондай-ақ солтүстік қазақстандықтар шекаралас орналасқан омбы қазақтарына да көмек қолын созып отыр, дейді Айдарбек Сапаров. Омбыға біз жылына екі рет делегациямен барып тұрамыз. Жаңағы біздің қазақ диаспораларымен кездесу өткіземіз. Оларға қандай қолдау керек, ана жылдан бастап біз көмек көрсеттік. Олар да бізге келіп тұрады. Қарым-қатынасымыз өте ыстық. Бүгінгі жұмыс жаңағы оларға тіл дамытуға да біраз кітап қалаларына кітаптар да жіберіп жатырмыз. Керек болса мұғалімдерге кішкене көмектесіп жатырмыз. Ол жағынан проблема жоқ. Жалпы араласымыз өте жақсы.